Александр Исаевич Солженицын 1918 жылы 11 желтоқсанда дүниеге келген. Орыс жазушысы, драматург, эссеші, публицист, ақын, қоғам және саяси қайраткер. Әдебиет бойынша Нобель сыйлығының, Ресей Федерацияның мемлекеттік сыйлығының және Максим Горький атындағы РКФСР мемлекеттік сыйлығының лауреаты. Негізгі шығармалары: Архипелаг ГУЛАГ, Круги первым, Красное колесо, Матрёнин двор, Один день Ивана Денисовича, Раковый корпус, 200 лет вместе. Өткір қоғамдық саяси мәселелерді қозғайтын көркем шығармалардан басқа, ол 19-20 ғасырлардағы Ресей тарихи туралы көркем және публицистикалық шығармаларымен кеңінен танымал болды. Солженицынның өмірбаяны кеңестік диссиденттер тағдырының мысалы болып табылады. Сөз шебері Ресейдің тарихи тағдырын қайта қарудың қиын жолынан өтті. Ұлттық мемлекетті құру тұжырымдамасын қалыптастырды. Романдарында, әңгімелері мен повестерінде кеңестік шындықтың тағанжайып бейнелерін жасады. Солженицынның шығармашылық мұрасы түрлі жанрды шығармалар. Оның барлық мәтіндері бір тақырып, Ресей тағдыры біріктірді. Оның тарихтағы өзінің жолын табу іздейді. Осы үдерістегі қоғам мен адамның тағдыры толғандырды.